Сәлеметсіздер ме, әріптестер! Мен сіздерге Фейсбукқа суретті қалай жүктеу керек екенін түсіндіріп өтейін. Фейсбук парақшасын ашамыз, «Что у вас нового» деген жерді басамыз. Осы жерге жазамыз енді, мысалға, «Жаңа жыл құтты болсын». Енді суретті галереядан табу үшін төмендегі төрт бұрышты басамыз. Міне, галереядағы суретті басамыз, дайындап қойғам. Енді «Далее» деген сөзді басамыз. Міне, сурет жүктелді. «Редактировать» деген ол суретті үлкейтіп, кішірейтіп, кессеңіздер болады. «Эффекты» дегенді әдемілесе болады суретті. Енді «Опубликовать» деген сөзді басамыз. Міне, парақшаңызға жүктеліп жатыр, публикация идет. Міне, сурет жүктелді. Енді бұл суретті өз парақшаңыздан көргіңіз келсе, жоғары жақтағы үш сызықты басу арқылы өз парақшаңыздан көре аласыз. Міне, сурет жүктелді. Түсінікті деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет. Менің каналыма тіркеліп, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.